Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қазақстан тарихы сабағын бастаймыз. Ғындар бөлімі бойынша әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – Аттила және оның жаулаушылық жорықтары. Бүгін сабақта сендер ғындардың қоныс аудару бағыттарына байланысты картамен, деректермен жұмыс жасайсыңдар. Қазақстан территориясындағы алғашқы мемлекеттік бірлестіктердің көрші елдермен қарым-қатынасын анықтайсыңдар. Енді балалар, өткен сабақты еске түсіру үшін жабық тест тапсырмасын орындайық. Енді дұрыс жауабымызды тексерейік. Жарайсыңдар балалар, барлық сұрақтарға өте дұрыс жауап бердіңдер. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз бойынша мәліметтермен танысайық. Біздің заманымыздың 370 жылы ғындар аландарды, біздің заманымыздың 375 жылы оскоттар мен вескоттарды талқандап, кен далалық аумақты иеленді. Осылайша батыста күшті ғұн ордасы құрылды. Аттила туралы мәліметтерді тыңдайық. Аттила қазақ ауыз әдебиетінде Еділ деген атпен белгілі болды. Ол біздің заманымыздың 400-453 жылдары өмір сүрген. 434 жылдан бастап мемлекетті інісімен басқарды. Ал 445 жылдан бастап жеке дара билік жүргізді. Аттиланың басқаруымен ғұндар 70-ге жуық қаланы бағындырған. Жорықтарында қамау бұзғыш құрылғылар мен тас атқыш техниканы қолданған. Енді балалар, алған мәліметтеріміз бойынша тапсырма орындайық. Керекті сөзді орнына қойындар. Керекті сөздер аландар, еділ, жайықтан, рим, аттила. Тапсырманы орындандар. Өз жауаптарыңды тексеріңдер. Еділден өткен ғұндар біздің заманымыздың 370 жылы аландарды, 375 жылы оскоттар мен вескоттарды талқандады. Нәтижесінде олар Еділ мен Жайықтан бастап, Днестр өзеніне дейінгі аумақты алып жатты. Ғұндар Рим империясына көршілес болып, қарсы жорық жасап тұрды. Ғұн мемлекеті Аттила патша басқарған кезде кемелденген шағына жетті. Өте тамаша орындадыңдар, жарайсыңдар балалар. Енді картаға назар аударыңдар. Мен сендерге Аттиланың жаулап алған жерлерін карта арқылы таныстырамын. Аттила 441-440 жылы Шығыс Рим империясына бірнеше рет жорық жасады. 451 жылы Франция жеріндегі Каталаун даласында Батыс Рим империясы Осткоттар, Вескоттар, аландар франктерге қарсы шайқасады. 452 жылы Рим империясына шабуыл жасайды. Көптеген қалаларды басып алады. Балалар, карта арқылы алған мәліметтерім бойынша сәйкестендіру тапсырмасын орындаңдар. Тапсырманы орындайық. Сәйкестендіру тапсырмасын өте жақсы орындадыңдар. Жарайсыңдар балалар. Келесі тапсырма – деректерді оқимыз. Авторлардың дерегіне сүйеніп, Аттилаға қандай баға бергенін 4-5 сөйлем арқылы әңгіме құрастырып жазыңдар. Бірінші дерек – басқа елдерді жаулап алғандардың ішінде Аттиладай ұлы істер жасаған ешкім жоқ. Рим патшасы Рамул. Екінші дерек, ғындар женімпаз қолбасшыларын жартылай құдай ретінде мойындады. Оның таңқы таң қалдыруға лайық. Год тарихшысы Йордан. Үшінші дерек, ол қалықтарды сілкіндіру үшін жаратылды. Бәрін қалтыратып жіберді. Ол туралы хабардың өзі қорқынышты еді. Көз қарасы мен қимыл қозғалысы аса тектілікті көрсетеді.
соғысты жақсы көргенімен тонаушылығы аз, ойлау қабілеті жоғары, сұраушыға қайырымды, сенген адамына мерімді. Византиялық тарихшы Приск. Тапсырманы орындайық. Жарайсындар, енді өздерінді тексеріндер. Аттиладай ұлы іс жасаған ешкім жоқ. Аттиланы ғұндар құдай ретінде мойындаған. Оның даңқына бәрі таңғалған. Оның қимылы мен қозғалысы текті жерден шыққандығын көрсетеді. Аттиланың ойлау қабілеті жоғары, мейірімді, қайырымды болған. Балалар, Аттила туралы өте жақсы жазыпсыңдар. Тамаша. Енді балалар, суреттер галереясы арқылы мәліметтермен танысайық. Бірінші сурет – Аттиланың тойлауы. Аттила 441-447 жылдары Шығыс Рим империясына шабуыл жасап, көптеген қалаларға қауіп төндірген. Империя Аттилаға сыйлықтар беріп, алымдар төлеп аман қалған. Сол жаулап алғаннан кейінгі Аттиланың өз жеңісін тойлау сәті. Екінші сурет – Каталаун шайқасы. 451 жылы Франция жерінде Каталаун даласында Аттила Батыс Рим империясына шабуыл жасап, көптеген тайпаларды бағындырады. Бұл тарихта «Халықтар шайқасы» деген атауға ие болды. Каталаун шайқасының нәтижесінде екі тарап та жеңіске жете алмай, ұрыс тең аяқталады. Үшінші суретте Рим папасы 1 Лео мен Аттиланың келісімге келуі. Аттила 452 жылы Рим империясына шабуыл жасайды. Рим папасы 1 Лео қаладағы баға жетпес сәулет ескерткіштері мен кітап қоймасын қиратпауын өтінеді. Енді балалар алған мәліметтер бойынша сурет арқылы маңызды үш деректі анықтаңдар. Суреттер арқылы мәліметтерді өте жақсы орындадыңдар. Жарайсыңдар балалар. Енді балалар, сабағымызды қорытындылау үшін келісемін, келіспеймін тапсырмасын орындайық. Тапсырманы орындаңдар. Енді өз жауаптарыңды тексеріңдер. Аттила біздің заманымыздың 443 жылдары өмір сүрді. Келісемін. Аттиланың басқаруымен 60 қаланы тізе бүктірді. Келіспеймін. Өйткені Аттиланың басқаруымен 70 қаланы тізе бүктірді. Каталаун шайқасы 451 жылы болды. Келісемін. Біздің заманымыздың 441-447 жылдары Аттила Батыс Рим империясын жаулап алды. Келіспеймін. Өйткені Аттила 441-447 жылдары Шығыс Рим империясын жаулап алды. Аттила 445 жылы жеке дара билік жүргізді. Келісемін. Балалар, бүгінгі сабақ бойынша қаншалықты меңгергендеріңді байқадым. Тапсырмалардың барлығын өте жоғарғы деңгейде орындадыңдар. Жарайсыңдар. Енді балалар, бүгінгі сабақта сендер Аттила туралы мәлімет алдыңдар. Аттиланың жаулап алған жерлерін білдіңдер. Суреттерді деректермен толықтырдыңдар, деректер арқылы Аттилаға баға бердіңдер. Енді бүгін сабақта қалай жұмыс жасағандарыңды 5 саусақ әдісі арқылы бағалаңдар. Бас бармақ – басты мәселе. Бүгін сабақта ең құнды мәселе қандай болды? Балалы үйрек – бірлесу. Мен сабақта қалай жұмыс жасадым, кімге көмектестім? Ортан терек – ойлау. Мен бүгін қандай білім алдым? Шылдыр шымек, шынайылық, сабақ маған ұнады ма? Кішкентай бөбек, көңіл күй ахуалы, мен сабақта өзімді қалай сезіндім? Жарайсыңдар балалар. Үйде орындайтын өздік жұмыс. Алған білімдеріне сүйене отырып, ғұндар тарихында
Аттиланың қалдырған ізі деген тақырыпта шағын эссе жазындар. Эссе көлемі 60 сөз. Дескрипторы. Аттиланың өмір сүрген уақытын жазады. Аттиланың жаулап алған жерін жазады. Аттила туралы ежелгі авторлардың бағасына өз көзқарасын білдіреді. Аттиланың ғұн тарихында алатын орнына баға береді, қорытынды жазады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар!